Биыл әл-Фараби атындағы мемлекеттік сыйлықты иеленген әр жобаға 100 000 доллардан берілмек. Бүгін мемлекеттік хатшы Гүлшара Әбдіқалықованың төрағалығымен бұл бәйгені тағайындау бойынша комиссияның алғашқы отырысы өтті. Сыйлық елбасының жарлығымен биылғы қаңтарда тағайындалды және үздік ғылыми зерттеулер мен инновациялар үшін беріледі. Ережеге сәйкес 2 жылда бір ретте 7 мемлекеттік сыйлық тағайындалады. Бүгін комиссия қарауына 26 жоба ұсынылды. Әл-Фараби атындағы мемлекеттік сыйлық бил тұңғыш рет берілмек. Білесіздер, екі бізде сыйлық болатын, сол қосылып, көлемі де берілетін сыйлықтың саны да күшейтілді. Сараптау барысында іргелі ғылыми зерттеулермен қатар уақыт талабына сәйкес инновацияның ең үздік үлгілерін басты назарға алатын боламыз.